Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері жемқорлықпен күресіп қана қоймай, тұрғындар үшін қолайлы жағдай жасауды жолға қойған. Мәселен, теміржол вокзалдарындағы вагондардың санитарлық талапқа сай болуымен қатар билетсіз жолаушылар санын азайтқан. Қазір негізі жолаушыларға берілетін қызмет, жасалатын қызмет, сервис қызметтің ішінде көрпе төсек дейді ғой, постель. Солар алтайсан ауыстырып тұрып, сосын печат басылу керек. Бірде-бірінде көбісінде печат жоқ, сосын 2017-2018-дің май айыныкі көбісі. Не себепті ондай кемшіліктер болып отыр? Ол бізге негізі ол техремонт деген неге толық қарайды ол. Біздің базарскілерге қарамайды. Енді жалпы сіздер жеткізіп отырсыз? Жеткізіп отырамыз, енді бүгінгісімен де сондай түсіп тұр. Сол берген постельдері комплексімен әлі ашылмаған. Оларда печат болу керек. Қашан берілген туралы ешқандай печат жоқ. 5 сентябрь 2018 дейді. Бұнда уже 7 ай 8 ай өтіп кеткен. Мынау шынды ешқандай печат басылмаған, дат шотым жоқ. Диспенсер болу керек мыналарда. Су салу керек. Ешқандай жоқ. Сынып қалған көрдіңіз ғой. Өзіңіз көргендей, біз жолаушы болып жүрген вагондардың ішкі сыйқы осы. Берілетін төсек жабындылары 6 айда ауыстырылатын болса, мұнда тіпті нормадан асып кеткен. Басылған штамп 2018 жылдың 5 қыркүйегін көрсетіп тұр. Керек десеңіз, қол жууға арналған сұйық сабындар да қойылмаған. Ақысын төлеген екен, жолаушыға жағдай жасауға тиістісіз деген мақсатты көздейді бүгінгі рейд. Жасыратын ештеңесі жоқ, вагонны ескілеу, жаңағы төсек орындары да оншалы не емес, матрастары особенно. Енді нелер, просто нелер жуылып неткен көрініп тұр ғой. Дегенмен, мына вагон кішкене ескі, уже ауыстырған тәуір. Мына Астанаға жүретін пойыздар бар, сонымен салыстырса, едәуір кемшіліктер бар. 22-23 сәуір аралығында көліктік бақылау саласындағы рейд барысында нөмірі 56 Қызылорда Көкшетау және 41 Алматы Атырау бағытындағы жолаушы пойызы тексерілді. Санитарлық талапқа сай емес екендігін айтпағанда, тіпті Алматы Атырау бағытындағы пойызға есеп кітапшасына тіркелмеген вагон жалғанып, жолаушы алынған. Бүгінгі адал жол іс-шарасы аясында тексеру барысында бір вагон анықталды. 12-ші вагон, заводской нөмірі 12002 деген вагон. Жаңа айтамыз ғой, техникалық қызмет 3-ші деген тотри деп айтамыз. Соны өткен туралы еш жерде белгіленбеген. Вагонның O8 деген кітабы болады, O8 деген. Сонда жазылмаған. Енді ол көрсетілмей қашан өтті, бірақ жолға рейске шығарған. Ол пассажирді тасымалдап жүр жолаушыларды. Сонда қателіктер бар. Рейд барысында орын алған кемшіліктерге тек ескерту беріліп қана қоймай, сонымен қатар айлық есептік көрсеткіш бойынша әкімшілік айыппұлдар салынған. Осы кемшіліктердің бәрін жою жөнінде ұсыныстар бергенбіз. Енді бүгін біз тағы бір рейдке шығып отырық, осы Ақмешіт адал алаңының аясында келіп қандай нәтижелер бар екен. Енді жалпы билетсіз жүру фактісі анықталған жоқ. Осы кеше бүгін жүргізген нелер бойынша, рейд бойынша, енді бізде екі бағытта алды. Бұл Қызылорда Көкшетау, яғни 56-ші пойыз, және Алматы Атырау 41-ші бағыттағы пойыз жол несін қаралап шықтық. Енді билетсіз жүру орын алғанмен де санитарлық талаптар әлі де бұзылуда. Облыс көлемінде адал жол жобалық тобы жұмысының нәтижесі бойынша 37 билетсіз жолаушылар анықталып, 13 жолсерік әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сонымен қатар, вагондардан техникалық тағыда басқа 80-нен аса кемшіліктер анықталып, жолаушылар пойызына билетсіз, алайда ақшасын алып орналастырған 6 қосалқы көмекші әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Мереке Серікболқызы, Айдос Исаев, Нұрымжан Тұрашев, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.